Аллаға шүкір, 2023 жылы қазақ еліме, жеріме, Аллаға шүкір, халқыма, өзіме қайырлы болып келіп, қайырлы болып бітіп жатыр. Достар, менің каналымды қолдап, тіркеліп, YouTube каналыма лайк басып, колокольчик басып қойыңыздар. Үнемі жаңа видео көріп отырасыздар. Рахмет. Міне, қараңыздаршы, машалла, тамаша, керемет, әдемі, сұлу қалалар бар бұл әлемде. Өте керемет. Түнде әсіресе өте керемет көрінеді, көз тартарлықтай әдемі қала. Әрбір жанға қайырлы темір тұлпар нәсіп етсін. Аллахтан үнемі тілеймін. Өзіме де армандаймын осындай көлік. Қараңыздаршы, сұлу қалада керемет қаншама халық, қаншама кісілер өмір сүріп жатыр. Міне, Алланың әрбір жаратқан табиғаты, әрбір мезгілі өте әдемі ғой. Күз де бітіп жатыр, міне, достар, қараңыздаршы. Алла бұйыртса, осы жылдың соңына дейін саяхат, керемет демалысты нәсіп етсін баршамызға. Алла қаласа, керемет қысымыздан аман-есен келіп, жаурамай, керемет боп табиғат аясында қыдырып, қыстан аман-есен шығайық. Достар, 2023 жылы, Аллаға шүкір, керемет жыл болып өтуде. Альхамдулиллах, еліміз аман, жұртымыз тыныштығын берсін Аллах тағала үнемі. Бүкіл әлем тыныш болсын. Иншалла, бүкіл әлемді көрейік. Маған тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, қолдап кетіңіздер, достар. Рахмет, Алла разы болсын.